Алматы облысының Іле ауданына қарасты Ақши ауылына газ құбыры тартылып, еліміздің егемендік күні қарсаңында көгілдір отынның алғашқы алауы тұтанған еді. Бас аяғы бір айдың ішінде 300 үйдің ауласына табиғи газ жеткізілді. Алайда ауыл тұрғындарының көбі үйлеріне көгілдір отын кіргізуге асығар емес. Мәселенің мән-жайын осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Айбарұлы айтсын. Кезінде Күрт ауданының орталығы болған Ақши ауылында 6000-нан астам халық тұрады. Мұнда 1000 шақты түтін бар. Әзірге 30 үй газ кіргізген. Солардың бірі көршілес Қытай Халық Республикасынан көшіп келген қандасымыз Сәби Боқатақсақалдың әулеті. Баласы мен келіні мал шаруашылығымен айналысады екен. Бастапқыда 46 бас қойымыз болса, 10 шақты жылдың ішінде оның саны 1000-ға жетті. Біле білген адамға бұл Ақши ырысы мен ырыздығы мол. Сарқылмас бақ дәулет пен береке біткен қасиетті де киелі мекен. Ауылымызға газ келгеніне әрине қуаныштымыз дейді. Мынандай үй, мынандай төктің жарығы, мынандай газдың оты берен жағатын бұрын соңды болып көрген жоқ. Бұл енді осы біздің заманымызда. O sen dediğin zamanlarında fayda buldu mene. Prezidentin yolda o dedi Allah 30 yıllık Katar'da CT'miz de yatır. Allah Teala sot falavını çıkarsın. Aldık 30 yıllık Katar'da CT gelimiz olup. Kömür çakıp, otuncar kül çıkarıp yürüyüşeydik. Şimdi hazır bağlı gaz tamaklarımızdır. Ben köyüldür. Otun menin çakıp. Çatırımız yendi. Allah'a şükür. Su varsın. Çok var. Ben çaksı. Çaksı yücülah. Ақшиде жалпы ұзындығы 83 шақырымдай газ құбыры тартылуы тиіс. Бүгінде соның 27 шақырымының құрылысы аяқталып, іске қосуға дайын тұр. Әр үйге газ кіргізу құны 350 мың теңге. Ұлы Отан соғысының ардагерлері мен зейнеткерлерге, көп балалы отбасыларға 50%-дық жеңілдік қарастырылған. Бүгінгі күнге дейін 80 миллион теңге қаражат инвестиция салынды. Алдағы уақытта мектеп, больница, дом культура толығымен газдандыру керек. Осы 2018 жылы толығымен жұмыстарды аяқтаймыз. Былтыр 100 миллион ақша бөлініп, 3 көшеге күрделі жөндеу жүргізіп алдық мысалы. 6 көшеге газ электр жарығы беріліп тұр мысалы. Түнде мысалы оқушылардың қайтуына, жалпы ауылдың адамдарына жүруіне өте қолайлы жағдай жасалған. Бұл да қамқорлық деп сезінуіміз керек. Ауыл ішіне газ құбырын тартып жатқан мердігер компания өкілі мешітке көгілдір отынды тегін кіргізіп беремін деп уәде берді. Ақшидегі әлеуметтік нысандар ағымдағы жылы толықтай газға көшетін болады. Ал Алматы облысы бойынша елді мекендердің газдандырылу көрсеткіші бүгінде 30%-ға жуықтап қалды. Ардақ Айбарұлы, Қуаныш Түргенбаев, Алматы облысынан, Хабар 24.